Лайфхак. Мына жерде мотор құрап жатқанда бізде бір проблема болды. Мына головканың болттары тұратын мына тесікте қоқыс кіріп кеткен неше түрлі кірлер. Оны жаңа бензин құйып, шприцпен сорып нетіп болмады. Оны резьбаның жан-жағында тұрып қалған қабырғасында. Сосын соны алудың бір жолын таптым. Не мынандай. Мынау бұрынғы головканың ескі болты керек емес. Соны алдында болгаркамен былай тілем деп ойлағам. Содан кейін қайраққа салдым да, мына жартысына да емес, шамалы ғана алып, мына бұраған кезде қазып отырады да, бүкіл қоқыстың бәрін мына жаққа жинайды. Мына жерге. Мынаны мысалы былай головканың болттың орнына бұраймыз. Бірінші бензинін не құйып жібітіп алуға болады. Мынау блок қорада жатқан 2 жыл ма 3 жыл ма әбден көмір қорада. Шаң, тозаң неше түрлі кірген ғой. Соны тазалап жатырмыз. Кімдерде осындай проблема болса, соларға пайдасы тиеді деген ниетпен түсіріп жатырмыз. Алдында мына проблеманы көргенде көңіл күй түсіп кеткен. Блок жарамсыз болып қалды ма, головканы тартқан кезде. Жүрмейді болттар, айналмайды. Қолмен бұралу керек қой негізі, еркін. Кілттің өзімен ауыр айналды да. Содан түсінбей соның шешімін таптық. Қолмен еркіндеу бұралып жатыр. Қазір қайтадан ағытады. Өзі қараймыз. Аз болса да кішкентай қоқыс шығуы мүмкін. Кірлер резьбаның жан-жағына жиналған. Бұралмайды. Қазір қатты екен. Мінекей. Фокус салам етейін. Не аз да болса, резьбаның жан-жағында бар. Жерде бар. Фокус салам етейін. Осындай лайфхак.